Сәлем баршаларыңызға. Бүгінгі менің қозғайын деп отқан тақырыбым сайттарыңызға өзіңіздің мынандай арт жағына фонды қалай қоямыз? Сурет түрінде немесе жалпы түс түрінде қалай қоямыз? Міне осы сұраққа жауап берейін деп отырмын. Ең бастысы, каналымызды алғаш көріп отқан көрермен болатын болсаңыз, астында тұрған подписаться батырмасын басып, біздің каналымызды қолдап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше кеттік. Менде осындай бір дайын сайт бар. Сіздер бір жерден бір сайт сатып алу мүмкінсіздер, немесе өздеріңіздің жасаған сайттарыңызда осындай артында фонын қалай өзгертемін деген сұрақ туындайды. Сонда сіздердің сайттарыңызда енді қазіргі заманауи сайттар CSS технологиясы арқылы жасалады, көбінесе HTML тілі және CSS оған байланысады. Мына жерде негізгі кодқа кіріп қарайтын болсақ, так, мына жерде пока тұра тұрсын. Мына жерде қарап отырсаңыздар, мен CSS-ті қосып кеткен link rel, style sheet, text CSS, tip, қай жерде тұрған put styles деген папканың ішінде styles CSS деген styles CSS. Ол менде мына жерде тұрды styles'ың ішінде CSS деген осындай файл бар. Соны ашасыздар. Мен ашып дайындап қойдым мына жерге. Менің алғашқы бетім. Сайтымның индекс бір. Мынау style CSS соған жауап беретін CSS терезесі. Енді қараңыздар, мен бұл жерде CSS сайтқа қалай әсер етеді? Бұл жерде сіздің барлық беттеріңіздегі правилаларды беріп кеткен класстарыңызға осы CSS-те жазасыздар. Мысалға body деген менде не бар? Тег бар. Сайтымыздың барлық денесі. Соны міне осы жерде бодиға біз правила ереже ондырамыз. Мысалға мен сайтымдағы барлық нелер қалай айтсам болады. Барлық терезелер жаңағы ашатын сіздің сайтыңызды беттер. Соның барлығын мен Verdana деген шрифт болсын дедім. Одан кейін font size деген барлығы 11 болсын дедім. Шрифттің размері. Одан кейін сол шрифттің цветі осындай болсын деген сияқты. Енді қараңыздар, менде мынандай неге жауап беретін команда бар. Ол background color деп аталады. Мысалға, мына жерге давайте решетка арқылы емес, сіздерге түсінікті болу үшін red деп жазайын. Қазір менің фоным осы жерде қызыл болып кетеді. Көрдіңіздер, артқы фон қызыл болып кетеді. Міне осы жерде кез келген түсті өздеріңіз жазып, түстеріңізді бере аласыздар. Green дейді. Бұл енді көрдіңіздер, жасыл болды. Міне, осы жерде негізі енді бұл өте ыңғайсыз, нақты енді сізге бір жай көрсететін бір университет, мектеп, немесе бір тапсырма бойынша болатын болса, жай түстерді ең оңай түрі қоюға болады. Бірақ сіздерге нақты өзіңізге бір жерден көрген түсті қою үшін оны қалай жасаймыз? Енді қараңыздар. Оған мынандай решетка қоясыздар и нақты палитра түстің кодын береміз. Мысалға, мынау сияқты, мысалға, давайте мен бір мынаны алайын да, мысалға, копировать етіп бір шрифттің түсіне мына жерге бір 777 дей салайын. Или там 888 дей салайын деген сияқты. Давайте көрейік. Көрдіңіздер, көк-көмбек болып кетті. Енді давайте былай істейік. Сайтымның дизайны ыңғайлы болу үшін, мен осы жердегі түсті, дәл мына жердегі түсті, мына жерде көріп тұрсыздар, бір розовый мен қызыл араласқан осы түсті мен фонға қойғым келеді. Оны қалай қоямын? Немесе мына сары түсті қойғым келеді деген сияқты. Ол үшін мынандай программа бар, специально Pixel деген, интернеттен көшіріп алыңыздар. Міне, бұл нені білдіреді? Бұл сіз барған курсорды апарған жерге сол көріп отырсыздар, мына жерде маған соның маған түстің несін беріп отыр. HTML кодын береді. Көрдіңіздер, HTML, там решетка, FAA деп астында оқысаңыздар. Апарған жерге соны оны қалай копировать ете аласыздар? Оның үш правиласы бар. Көшіріп алу үшін Ctrl копировать деген бар, Ctrl лупаны шақыру үшін Ctrl X деген сияқты. Бізге енді копировать керек. Бұл жерде ең маңыздысы, мысалға, давайте мен осы жерге курсорды алып барайын, немесе давайте қызық болу үшін қыздың үстіндегі фонды мен қыздың костюмын тұрайын. Сол костюмнің фонын мен өзіме сайтыма фонға қойғым келеді. Оны курсорды апардым. Ctrl Alt копировать дегенді басып аламын. Енді соны сайтымызға барамыз да, жаңағы, то есть блокнотқа барамыз да, нотпадқа CSS файлын ашып, сол жерде background color деген жерге вставить етеміз. Енді қараңыздар, сохрани. Енді обновить етіп көрейін. Көрдіңіздер, мына соның үстіндегі түс давайте. Немесе осы жердегі бір розовый түсті алайық.
мына жерді бастым, маған осы сынап тұр, Alt Ctrl K кері мына жерге барам, өшіріп тастайын, вставить дейді, сохранить, енді обновить дейді. Көрдіңіздер, ойнап жатыр. Енді бұл жерде дизайнның негізгі сабақтары болады, ол туралы алдағы уақытта түсіретін боламын. Негізгі дизайнда қолданатын өзінің ережелері болады. 3 түстен артық әдемі болу үшін бір сайтта или бір бетте 2-3 түстен артық қолдануға болмайды деген сияқты сондай өзінің бір ережелері бар, ол туралы айтатын боламын. Әдемі болу үшін сайт. Сіздерге енді осындай мысал көрсетейін дедім. Бұл енді түске байланысты. Енді екінші сұрақ, сізге мынандай түс емес, ар жағына қалай фон қойғыңыз келеді. Иә? Енді қараңыздар. Фонды қалай қоямыз? Бірінші, суреттеріңізді интернеттен кез келген жерден қандай сурет фонға қойғыңыз келеді. Мен мысалға имидждің ішіне фон деп қойдым. Давайте мен дайындап қойдым. Фон 1, фон 2 деген JPEG файлда дайындап қойдым. Енді осыны қалай қоямын? Оны мен алдына жерге жазып отырпау үшін дайындап қойдым. Давайте Bridging Color'ды өшіре салайық. Или өшірмей, давайте комментарий қалайық. Кез келген нені комментарий қалу үшін слэш, звездочка, давайте звездочка, слэшті басамыз. Міне осылай комментарий қалынады. И мынаны комментариясын алып тастай саламыз. Сонда бізде бұл мынандай жасыл болса комментарий қалады, бізде енді комментарияны алып тастадық. Бұл енді осы неге приоритетке кіреді. Енді қараңыздар. Мына жерде негізгі команда түске жауап беретін background color болады, иә? Фонның түсі деген сөз. Background image деген фонның суреті дегенді білдіреді ағылшынша аударғанда. Оның URL путін көрсетеміз. Image, фон, JPEG. Менде уже дайын тұр, жазып қойдым. Мына жерде URL өзінің осындай правиласы бар. Жақшаның ішінде қос нүкте слэш. Одан кейін қайда тұрғанын, мысалы, image деген папканың ішінде фон JPEG білді. Давайте сақтайын. Енді көрейік бізде не болады. Менің есіңіздеріңізде болса, міне осындай әдемі фонды қойдым. Давайте менде екінші фон бар. Фон, мына фонды. Мен жаңа мына фонды қойдым. Артқы фонға, иә, көрдіңіздер, әдемі болды. Енді мен әдейілеп оны фонды алған себебім, мына жерде сол Қазақтелекомның өзінің дизайнына байланысты осындай сәйкес келсін деп, әдемі болсын деп, осындай алған болған. Енді қараңыздар. Осындай жасыл фонды қойып көрейік. Оны қалай қоямыз? Енді бұл жерде файлдың атын ауыстыра саласыздар. Фон 2 дейміз, сақтаймыз. Енді обновить дейміз. Көрдіңіздер. Давайте, можно даже интернеттен бірнеше бір фон алып көрейік. Красивые фоны. Красивые фоны. Деп басайық. Можно дайын сайттардан алуға болады, болмаса осындай дайын фондарды алуға болады. Қандай бір фон қоямыз. Давайте осы фонды қойып көрейік. Ол үшін сохранить дейміз. Біздің қай жерде тұрған, қай жерге сақтаймыз, атын береміз. Қазір рабочий столда менде Қазақтелеком 2021-дің ішінде имиджге барам. Үш жерге фон 3 деп қойайын. Енді менде фон бар, фон 1 бар, фон 2 бар. Фон атын 3 деп сақтайын. Фон 3 деп. Давайте сақтайдым. Енді нараға сақталды ма тексере салайық. Фон 3 тұр ма? Фон бар, фон 2, фон 3 бар. Осы фонды мен қазір неге қоям. Енді қараңыздар, мен мына жерге фон 3 деп жазамын. Правилаға енгізем CSS-ке. Енді сайтымызға ораламыз, обновить деймін. Міне көрдіңіздер, иә? Енді түсінікті болды деп ойлаймын сіздерге. Енді жаза саламыз. Мына Pixie деген программа өте мықты программа, мықты дизайнерлер қолданады. Осы веб-старщик, веб-разработчиктер. Не айтайын енді, фон туралы сіздерге түсіндірдім деп ойлаймын толық. Ең бастысы каналымызға жазылыпты ұмытпаңыздар, лайктарыңызды басыңыздар, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі қызықты тақырыпта кездескенше саламатта болайық.